Қайырлы күн достар, бүгін сіздермен адам ағзасына өте пайдалы болып келетін осындай холодец дайындап көрсетемін. Жасалу жолы оңай және дәмді болады. Жасап көріңіздер. Видеоны соңына дейін қарап, каналға тіркеліп қойыңыздар. Холодецті дайындауға 2 сирақ керек болады. Оны мен бұлай бөліп алдым. Мына жеріндегі тұяқтарын алып тастадым. Және оған сиырдың етін қостым. Ал сиырдың етін қосуда қоспауға да болады. Енді осы сирақтарымызды жақсылап жуып алдық. Енді осының үстіне салқын су құйып, бір қайнатып аламыз. Міне қазанымызға су құйып алдық. Енді осыны көбігі шығып, бір қайнағанша қайнатамыз. Міне қазанымыз қайнап шықты. Енді осыны 5 минут қайнатып, осы суды төгіп тастап, жаңадан су саламыз. Міне 5 минут қайнады. Енді осы суды төгеміз. Көбікті суымыз төгіп алдық. Енді үстіне екінші рет таза су құямыз. Керекті суымызды құйып алдық қыздар. Енді осыны жай отта 6-7 сағат қайнатамыз. Сосын көбігі шығып жатса, оны алып тастаймыз. Сосын керегінше тұзымызды салып қайнатып аламыз. Міне біздің етіміз қайнап тұр. Осы кезде біз жуа, сосын сәбізімізді салып жібереміз. Кішкене дәмі шыққанша, піскенше саламыз. Салып қайнатып аламыз. Міне достар, біздің холодеціміз дайын болды. Енді осыларды сүзіп алып, майдалап тураймыз. Енді осы еттерімізді майдалап турап шығамыз. Міне осылай барлық етімізді турап аламыз. Енді осы туралған етімізді ыдысымызға саламыз. Ол үшін жаңағы пісірілген сәбізімізді осылай гүл қылып турап алдым мен. Сәндік үшін, әдемілік үшін қойып шығамын. Және де осындай укропты ұнататын адамдар болса, осылай укроп қойып шықса болады. Формамызға салып алдық. Енді үстіне сорпасын құямыз. Бізде тағы да әлі ауысқан еттер бар. Енді осыны шай кеселерге саламыз. Әдемі форма болып шығады. Енді үстіне сорпасын құямыз. Оны сүзгіден өткізіп құю керек.
Холодесimiz дайын болды. Бізде осыншама холодес шықты. Енді оны қатыру үшін сағаттап холодильникке салып қоямыз. Өте дәмді болып шығады. Міне біздің холодесimiz қатып дайын болды. Енді формадан шығарамыз. Енді осы кеселердегі холодесті шығарамыз. Енді холодесті кесіп көрсетемін. Бізде разрезі осындай өте дәмді болып шығады. Жасап көріңіздер. Видеоны соңына дейін қарағандарыңызға рахмет.